Ұлттық академиялық кітапхана қабырғасында жазушы сатирик Көпен Әмірбектің шығармалар жинағының тұсаукесер рәсімі өтті. Көпен келе жатыр атты 5 томдық кітапты таныстыру шарасына белгілі қоғам қайраткерлері Нұртөре Жүсіп, Дархан Мыңбай, Бауыржан Омаров, Сауытбек Әбдірахманов келген. Еске сала кеткен жөн, сықақшы Көпен Әмірбек былтыр 73 жасқа қараған шағында қайтыс болды. Марқұмның шығармашылығына арналған салихалы жиында жора жолдастары жылы естеліктермен бөлісті. Дәмі жоқ, мәні жоқ нәрселерді жұрттыққа күлкіні күлкі қылып та жұртты күлдіруін деп жүргендер бар. Ал бірақ ол мысалы Көпеннің сатирасында ол үлкен астар болатын, салмақ болатын. Және ол совет заманында біз мысалы бүгінгідей тәуелсіздік алған еркіндік заманында емес, оның біраз шығармасы сол совет заманында жазылған. Енді сол уақытта цензура бар, саяси цензура бар. Соның бәріне сыналап өткізу, астарлап айтуды әбден меңгерген